14 жасқа толған балаларға арналған. Мен халыққа берген уәделерімді міндетті түрде орындаймын. Қазақстан халқына жолдауын осылай бастаған мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев, сындарлы қоғамдық диалог Қазақстанның тұрақтылығы мен өркендеуінің негізі деп аталған кешенді бағдарламаны жариялады. Ел тағдырына жанашетін әрбір азаматқа зор сенім артамын деген Қасым Жомарт Тоқаев елдің жаңа стратегиялық даму бағытын айқындап берді. Жаңа жолдау жаңа үміттерге бастады. Жер сатылмайды, бейбіт митингіге рұқсат. Зорлық-зомбылықтың жазасы күшейеді. Президент Қасым Жомарт Тоқаев тағы не айтты? Бүгін біз осы және өзге де сауалдарды саралап талқылаймыз. Ассалому алейкум, ардақты ағайын, эфирде Ақиқат алаңы. Бүгінгі студиямыздың қонақтарымен таныс болыңыздар. Сәдуақас Аңсат, халықаралық қазақ тілі қоғамы облыстық филиалының төрағасы, республикалық тіл сақшысы газетінің бас редакторы. Әлібек Жаппасбаев, қоғамдық келісім коммуналдық мемлекеттік мекемесінің бөлім басшысы. Сәрсенкүл Биғожа, қалалық мәслихат депутаты, Ағмешіт Ақшамы газетінің бас редакторы, сонымен қатар Бақытжан Ахметбек тарихшы. Студиямызға қош келдіңіздер. Жалпы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаевтың тұңғыш жолдауын тыңдадық, оқыдық. Енді бұл жерде көбінесе президенттің халықтың әлеуметтік һәм құқықтық қажеттіліктеріне баса мән бергені мен өз басым қуантты. Ал енді Сәдуақас мырза, ең алғашқы сауалды өзіңізге қойғым келіп отыр. Бұл жолдауда халықтың көкейінде жүрген өзекті мәселелер жалпы айтылды ма? Көп мәселелер қамтылды. Жаңағы, мысалы, мемлекет қызметкерлердің, халықпен тікелей істейтін қызметкерлер, мемлекет қызметкерлер ғой. Солардың 25%-ын осы келесі жылдан бастап квази мемлекеттік ұйымдар бар қазір көбейіп кетті. Солардың санын 25%-ға азайтамыз. Тағы да көп балалы аналарға, баспанасы жоқтарға осы 2003 жылдың ішінде бәрінде жаңағы неменен ипотекалық басқа да қолдаулар арқылы пәтер мәселесін шешу жөнінде әңгімелер болды. Енді руханиятқа байланысты айтсақ, мына тіл мәселесіне келгенде осы сайланғаннан бастап қазақ тілі қазақтың жаны деді. Оның алдында тамыз конференциясында үш тілділікке байланысты өзінің ойын нақты айтты. Ең бірінші өзіміздің ана тілімізді барлық сәбилер балалар бақшасынан мектептен бастап оқу. Одан кейін барып жаңағы орыс тілі, сосын ағылшын тілін 4-5 сыныптан бастап оқыту, жаратылыстануды ағылшын тіліне көшіреміз деген болған дейін ғана министрдің Сағадиевтің айтқан мәселелеріне тоқтау қойды. Сондай мәселелер айтылды. Жалпы Кеңестер одағының кезінде кез келген дүкенде, кез келген ас ішетін асханаларда арыз шағым кітабы дейтін болатын. Бұл арыз шағым кітабына сол жерге келушілер риза болса өзінің ризашылықтарын, реніштері болса реніштерін жазып кетіп жататын. Енді осы жолдауға байланысты қазір енді сарапшылардың айтып жатқаны, осы біздің президентіміз осы асханадағы не болмаса дүкендердегі арыз шағым кітабының барлығын қарап шыққан сияқты. Елдің ортасында айтылып жатқан пікірлердің барлығын жинақтап, кеңесшісі Ерлан Карин өзі айтып отыр ғой, осы жолдауды президенттің өзі дайындады, бұған 2 айдан астам уақытын жіберді, тыңғылықты түрде дайындады деп. Осы елдің арасында қандай әңгімелер айтылып жатыр? Ел не нәрсеге наразы деген мәселелерде. Мысалы, кәсіпкерлердің көп наразылығын тудырған мынау зейнетақы жиынтығына 5% қосу жұмыс берушінің тарапынан төленетін етіп, осыны қосамыз деген үкіметтің бір әңгімесі, мысалы, кәсіпкерлердің арасында көп наразылық тудырды. Өйткені ол тағы да жұмыс берушіге салмақ жүктеме болып есептелетін еді. Өйткені жұмыс берушінің де жағдайының өзі қазір жетісіп отырған жоқ қой. Сол кездері біз оған қосымша тағы да мынау жұмысқа алған адамдардың зейнетақы жиынтығы үшін 5% аударасың десек, ол жұмысшыны алған кездері айлық көрсетпей, конвертпенен беруге тырысады. Өйткені ол 5% аударғысы келмейді мысалы. Осыны кейінге қарай шегерді
президент он тоқтатып тастаған жоқ, бірақ кейінге қарай шегерді. Сонымен қатар, мына зейнетақы жинтығына байланысты жұрт, мысалы, қанша уақыттан бері оны жинап келе жатыр. Мысалы, біздерді алып қарайық. Біздер 98 жылдан бері салып келе жатырмыз, бірақ 98 жылы аударған ақшамызбенен қазіргі ақшаның екеуінің арасындағы инфляция жеп қойды көп нәрсен. Айырмасы жер мен көктей болып кетті. Бір, екіншіден жұрттың ренжитіні осы зейнетақы жинақтамасы бойынша оған дивидендтер түсу керек еді. Оны біз қазір көріп отырған жоқ. Көптеген адамдар ол өзінің қордағы жиналған ақшасын әрең алып отырған жағдайы да бар. Осы ретте сол зейнетақыдағы қорындағы жинақталған қаржыны енді жұмыс істеп жүрген адамдарға бір бөлігін беру туралы айтылғаны мысалы көпшіліктің қызығушылығын тудырды. Енді оны президент бұл ретте тағы да алдағы уақытта дамитын екі бағытты көрсетті. Осы зейнетақы қорын алған кездері жұмсайтын бағытты көрсетіп отыр. Біреуі білім алу саласына байланысты. Егер оқытамын, не болмаса оқимын десеңіз, не болмаса тұрғын үй салуға қажетті болатын болса, сіз өзіңіздің зейнетақы қорынан жинақталған ақшаңыздан белгілі бір бөлігін алуыңызға болады. Енді үкіметке тапсырма берілді, бірақ ол қалай болады? Ендігі сұрақ осында. Кімдер ала алады оны? Мысалға, енді әйелдер үшін белгіленген бір мерзім бар, ер адамдар үшін белгіленген бір мерзім бар, 9 миллион мен 13 миллионның арасындағы. Оған жеткен көлемдегілер алады дейтін болса, онда тағы да табысы көп адамдар алып кететін болады. Ал енді бұл қажеттілік болып тұр, табысы аз адамдар үшін. Ал ол болған жағдайда қалай болады деген мәселелер. Сонымен қатар мынау ұшақ билеттері менен теміржол билеттерінің көтерілуі. Осы енді былай қарағанда президенттің осыны айтып жатқанының өзі бір ұсақ түйек сияқты болып көрінуі мүмкін де. Бірақ өзекті мәселелер. Бірақ өзекті мәселе, қоғамда қордаланған мәселе, жұрт барар жеріне бара алмайды. Халықтың қалтасына салмақ кәдімгідей. Пойыздың билеттерін кешегі күндері екі ай бұрын алып қоюға мәжбүр. Екі ай бұрын не болмаса ұшақтың билеттерін де алдын ала алып қоюға мәжбүр. Осы ретте енді қазір министрліктер осы ретте түсініктемелер беріп жатыр. Енді қайткен жағдайда бұны арзандатуға болады. Енді ол жаңағы әуе тасымалының да шығыны көп деген әңгімелер айтылып жатыр. Бірақ президент бүгін енді осы жолдауды орындауға байланысты жалпы ұлттық жоспарында айтты. Менің жолдауда айтқан мәселелерінің барлығы өзінің шешімін табу керек. Осының орындалуына біз негіз береміз деп. Жалпы енді соңғы кездердегі жаңа президент өзі жолдауында айтып өткендей, біздегі мәселелер көшеде емес, парламентте шешілу керек. Осыған орай енді қазір жаңылыспасам 17 заң қабылданатын болуы мүмкін. Осы жолдаудың орындалуына байланысты жаңадан президенттің 4 жарлығы шығуы мүмкін. Және де әкімгершілік кодекстерге өзгерістер енуі мүмкін. Мен ойлаймын енді осы жаңа айтқандай көптеген қоғамда қордаланып қалған проблемалар, ең басты проблема бұл жердегі халықтың аз қамтылған табысы аз тобыменен аса байлыққа қол жеткен тобының арасында байлық пен кедейшіліктің арасында алшақтықтың ұзап кеткені, арасының тым алшақтап кеткені. Ең бірінші кезекте президент осы ретте халықтың табысын арттыруды бірінші кезекке қойды. Енді Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев мынау президенттік лауазымына кіріскеннен бастап мына аз қамтылған отбасыларға және де көпбалалы аналардың әлеуметтік мәселелерін шешуге көптеп көңіл бөлді. Тіпті мынау несиелік амнистия да жасап жатыр. Енді осы болып жатқан бастаманы жалпы қоғам қалай қабылдауда? Енді қоғамға етене жүрген жансыздар ғой. Расында да бұл несиеге деген амнистия, одан кейін салыққа амнистия мәселелері қоғамда оң көзқарасты тудыртып отыр. Расында да кейбір тұлғалар енді түрлі әлеуметтік жағдайларға байланысты несиелерін төлей алмай қалған жағдайлар болады. Немесе өздерінің шамаларына қарамай артықтау несие алып қойып онда тағы төлей алмай жатқан жағдайлар болып жатыр. Енді өмір болғаннан кейін ешкім еш нәрсені сақтандырылмаған ғой. Жалпылама айтқан кезде халық бұны оң көзқараспен қарап отыр деп айтуға болады. Алайда тағы да бір мәселе бар. Бұл салықтық және де кредиттік амнистия ол негізгі мақсаты халықтың арасында мына әлеуметтік шиеленістерді бұзу. Шиеленіске жол бермеу деген мәселе келеді. Енді шиеленістік қолдан жасап отқан фактілерде кейбір жағдайда бір естіп қалып жатамыз. Осыған айта кету керек халыққа. Егер де кредиттік амнистия болмаса салыққа байланысты сұрақтарыңыз болса, тікелей сол құзырлы органдардан барып сұрасаңыздар. Халықтың арасында жүрген жансақ әңгімелерге еріп кетпей, тікелей сол мәселемен шұғылданатын құзыретті мекемелер бар. Солардан көмек алғандарыңыз абзал деп айтқым келеді. Әлеуметтік мәселелерге байланысты, реформаларға байланысты қайшы пікір бар. Ақиқаттың өзі оң мен теріс пікірлердің қарама қайшылығынан құралады. Жалпы біз осы мысалы
біреулердің жабылмай қалған несиелерін жауап беріп жатырмыз. Екінші жағынан сол несиелерді уақытсында жауап адалдық танытқан төлемгерлердің қандай кінәсі бар? Енді оларда да қоғамда реніш туып жатыр мысалы. Біз төледік, біздің жазығымыз не? Неге біреу төлемейді, біз неге ол үшін мемлекет оны жауап береді? Мемлекеттің жұмсап отырған қаржысының бір бөлігі осы салық төлемдерінен түсіп жатса, екінші бөлігі біздің ұлттық қордан, ұлттық байлығымыздан, жерасты қазба байлықтарынан түсіп жатқан қаржылар. Оның барлығы Қазақстан халқына ортақ екендігін де ескеруіміз керек. Аналарға жасалып жатқан әлеуметтік төлемдерге келетін болсақ, бұнда да қауіп бар. Өйткені біз масылдықты дамытып алмаймыз ба? Қазірдің өзінде де, мысалы, біз жасыратын несі бар, біздің жұмыспен қамту орталығы деген мекемеміз бар, әлеуметтік көмектерді тағайындайтын. Алды азаннан кешке дейін адамнан қорғамайды. Барлық дау-дамай, барлық әңгіме сол жақта. Өйткені жұрттың әртүрлі қазір осы Қызылорда облысының өзінде жаңылыспасам 600-ден астам ба отбасы алған несиелерін кері алған әлеуметтік жәрдемақыларын кері қайтарып жатыр. Өйткені олар оны алаяқтық деп айтпай-ақ қояйық енді. Сол ақшаны қайтсем де алып қалам деген жолмен әртүрлі әрекетке барған адамдар мысалға. Енді 7 баласы бар, 6 баласы бар адамдар 100 мыңның үстінде әлеуметтік көмек алады. Ол адамның жұмыс істегісі келеді ма? Оған жұмыс істеудің қажеттілігі бар ма? Біреу азаннан кешке дейін көше сыпырып жүр, бізде қала тазалығы деген мекемесі бар. 100 мыңның жартысын алады әрі кеткен кездері мысалға. Ал енді біреу жаңағыдай мен балаларым бар деп енді үйінде жатқаны қарып жатпайды, енді баланы күтеді, неғылады. Біз енді оныта үй шаруасы да жұмыс екендігін жоққа шығармауымыз керек. Бірақ енді мен осыны баланың әлеуметтік жәрдемақысына негіздеп, оны масылдық пиғылға бармас үшін де осы жолдауда айтылды. Біз осы масылдық пиғылдан арылу үшін бізде еңбек бағдарламасы жұмыс істеу керек. Жұмыспен қамту. Біз енді жұмыссыздықты азайту бағытында жұмыстар жүріп жатыр деп айтамыз. Бірақ президенттің айтуынша оның өзі саусақпен санарлықтай ғана адамдар бізде жұмыспен қамтылып отыр. Енді Бақытжан мырза, жалпы осы жолдау жарияланғалы әлеуметтік желіде саясаттанушы сарапшылардың пікірін қарап шықтым. Сонда көптеген сарапшылар айтқан, бұл жолдауда елімізде саяси реформаларға, ірі қадамдарға бастайтын нақты бір ұсыныстар айтылған жоқ дейді. Енді сіздің пікіріңізше, жолдауда елімізге саяси өзгеріс әкелетін қандай ұсыныстар айтылды? Осы жолдауда айтады, енді мұғалімдердің айлығын көбейтеміз деді 25%. Мұғалімдер көбісі қарапайым кісілер, қуанып жатыр, бұны қолдайды. Әлеуметтік көмек, мысалы қарап отырсаңыздар, бізде 80 мың адам бар екен, үйінде инвалид баласы бар мысалы. Олардың нелерін көбейтіп жатыр 42 мыңға мысалы. Осы жолда айтылды ғой, халық тағы қуанып жатыр. Сосын енді тағы мәселе, біз білеміз, дүниеде 200 мемлекет болса, ішінде Қазақстан мемлекеті нанға бай ел ғой, астық. Енді айтады елбасы Тоқаев, енді 3 миллион гектар егеміз дейді бұл болашақта. Иә, көрдіңіз бе, кеңейтіледі ол деген. Ол да халық қолдайды. Бізде қанша ауыл бар мысалы деген, Сыр бойының өзінде 200-ден астам ауыл бар. Енді біздің Сыр бойында ше 25 мың гектар егілген. Енді айтады 300 мың гектар тағы қосамыз деп. Көрсе, бұл жолдауға байланысты енді әркім қуанып жатыр уже. Мына біздің қазір не болды? Стимул болғандай болды. Елбасы айтты, бұл орындаймыз деп. Сосын тағы мәселе мәдени. Мен қуандым. Неге? 2023 жылы Жошы ханның біз мысалы бізде өмір сүрген, бізде қаза болды, бейті бізде Жошы ханның ұлысы бізде дүниежүзілік бет дүшеуі государство деп. Ал бірақ қазақта екен білмейді ғой. Енді соны айтты көтереміз деді. Мысалы Жошының мемлекетін Алтордан мысалы 2023-те үлкен дәрежеде ол да ақша ғой, бірақ сонда бізге деген керек не мысалы деген. Қазақстаннан шыққан ұлы империя, Қазақстан бәрі ойлайды тек қана өмір бақи колония болды деп. Бізде де империя болғанбыз мысалы. Тарих ретінде айтайын, біз Қазақстанда 20 ұлы империя болған мысалы деген. Біз бәрі сол ұрпақтарымыз біз деген. Тоқаев мырза айтты, жаңағы біздің ғылымды дамыту керек деп. Рас, Қазақстанның ғылымы сәл төмендеу, сол жөніндегі айтты, ғылыми зерттеулер көп болсын деп. Біз білім саласында да біз кей кезде өзімізді мақтай береміз, мектепте жағдай жақсы, мектеп оқулықтары тамаша деп. Ондайды төмен деді оқулықтар деген. Рас, енді сол жөнінде көтерді білім саласында, ғылым саласында. Содан волонтер мәселесі, қазақ халқында онша кебізді жат нәрсе ғой волонтер деген. Енді 2020-дан бастап дүниежүзінде бар волонтерлар. Енді Қазақстанда айтып жатыр, жасына қарамай, жас болсын, кәрі болсын, енді соған балаларды белсенді қылу деп, белсенділік болсын деп. Адам белсенді болса, адам өзіне өседі ғой мысалы, іс шараға қатысады. Сол нені көтерді жаңағы. Маған ұнағаны астық жөнінде. Енді осы жерде бір қосып жіберер ойым бар да, барлықтарыңыз білесіз, 17 жылы бір кісілер билікке келді да реформаны жүргізді, бәрін қиратып тастады, жаңадан саламыз деді. Жаңадан салған результаттың нәтижесін біз кейіннен көрдік. Реформа жаңа кейбір сарапшылар реформа туралы нақты мәлімет жоқ деп айтудың өзі бір шамалы дұрыс емес деп ойлаймын енді. Алғашында барлығын дұрыстап саралауымыз керек. Қай салада бізге қандай реформа жүргізу керек? Тоқаевтың билікте отырғанына 3 ай ғана болды, білесіздер.
сайлаудан кейін сайланғанда 3 ай болды. 3 ай мерзім бір мемлекеттің толық барлық құрылымын жүйелерін тексеріп, оған аудит дейміз ғой, бай жатқанда. Аудит жүргізіп, анализ жүргізіп тексеру, ол аз уақытты қамтиды. Енді алдағы уақытта нәтижесіне байланысты сот зерттеулер нәтижесінде реформалар басталуы мүмкін. Және басталады да. Ол өмірдің талабы, біз бір деңгейде қалып қоймаймыз. Алдыға ұдайы жүріп тұратын қозғалыс болады. Енді жаңа сіздің ғылымға байланысты айтқаныңызды айтқым келіп тұр. Иә, расында да президент Тоқаев бұл туралы мәселе туралы айтты. Жоғарғы оқу орындарында сын айтылып жатыр. Оған дейін де еңбек нарығынан тыс қалды деп. 17 жылы да сын айтылды. Өткен жылда ұлттық кәсіпкерлер палатасы зерттеу жүргізді. Бітірушілердің жұмыспен қамтылу деді. Енді бір жерім бар, ол жерде айтып кетеді. Бізде қоғамда баланы оқуға түскен кезде қалай оқуға оны жіберіп отырмыз? Кәсіби бағдар беру дейміз ғой. Сол жұмыстар қандай жүйеге қойылған? Неге біз университеттер жазғырамыз деп бір сұрақ туындауы мүмкін. Екінші мәселе бар. Сол бала анау мамандықты өзі таңдап келді ме? Әлде оған қоғам, ата-анасы, достары, қасындағылары грантқа түседі ме? Ол бала грант алу үшін келді ме? Әлде білім алу үшін келді ме? Соны ескеру керекпіз. Мүмкін ол бала алған мамандығы бойынша жұмыс істегісі келмейтін шығар. Сол себептен өткен жылдан бастап бізде білім беру жүйесінде реформалар енгізді. Енді мамандық емес, бағдарлама деп өзгерді. Енді кәсіби біліктіліктерді береді ол маманға, білім алушыға, студенттерге. Осы кезеңде біз мына жұмыспен қамтылу мәселесі шешіледі деп ойлаймын. Иә, бірақ алайда өкінішке орай кейбір оқу орындары бар, олар атамай-ақ қояйық, түптемей-ақ қояйық. Білім беруден гөрі жаңа контингент жинау дейміз ғой, бала жинау мәселесі, президенттің айтқан жаңа диплом сату мәселелері осы күнге дейін болып келді. Енді осы мәселе шешілсе, демек мен бұрын айтпақ ойым, қоғам болып бірінші баланы кәсіби бағдарын дұрыстауымыз керек. Жалпы жолдаудың тақырыбы қоғаммен сындарлы диалог қой. Сонымен қатар бұл жолдаудың өзіндік ерекшелігі, біз бұрын алдымен экономика, содан кейін саясат дедік. Енді қазір жолдауды қарап отырсақ, мынадай сұрақ туындайды да, адамды сана билейді ма, жоқ болмаса тұрмыс билейді ма деген. Енді біз осы уақытқа дейін айтып келдік, тұрмыс билейді, тұрмыс билейді. Тұрмысы жақсы болса, адамның санасы да жақсы болады. Біз жақсы өмірге тезірек қол жеткіземіз, мәңгілік ел боламыз деген сияқты ұрандардың барлығын көтеріп келдік. Бірақ енді ойлап қарап отырсақ, тұрмысты жақсарттық дегенмен тұрмысы өте жақсарған адамдар мен тұрмысы жақсарған адамдардың арасындағы қарама-қайшылыққа байланысты бізде сананың сілкінісі пайда болды. Енді қазіргі ретте бізде сананы біз бірінші кезекке қоямыз деп тұрмыз. Жаңа саясат деп отырғанымыз осы. Сонымен қатар президенттің айтқаны бұл енді митингілер мәселесі. Бізде бұрын біз митинг деген мәселені теледидардан басқа елден көретінбіз. Ойлайтынбыз осы мына елде осы митинг десе ол Америка Құрама Штаттарына тән нәрсе, кейін Ресейге тән нәрсе деп, біздің Қазақстанға ол мүмкін емес деп ойлайтынбыз. Ал енді қазір қарап отырмыз, соңғы жылдары митинг мәселесі бізге де келе бастады. Біз митинг мәселесі келген кездер, біз оны тұншықтыруға, оны жауып тастауға қаншалықты ұмтылғанымызбен, ол солшалықты өршіп жатыр қазір. Енді осы президент тапсырмасы қаншалықты жүзеге асады деп ойлайсыз митингке қатысты? Митингге қатысты мен енді кеше бір нәрсені байқап қалдым. Алматыда мысалы қазір осы митинг мәселесіне байланысты диалог құратын полиция құрылып жатыр. Диалогпен жұмыс істейтін. Және президент өзінің жолдауында айтты, мына полиция күштік құрылымнан көрі халыққа қызмет көрсететін құрылымға айналу керек. Қызметші болу керек халыққа деген. Қамқоршы болу керек дегенді айтты. Мен осыған қарап ойланам, мысалға, егер де президент өзінің сөзінде айтты, біз енді мен оны дәл жаттап айтпай-ақ қояйын, бірақ мағынасы біз халықты рұқсат береміз митинг жасауға, егер де ол біздің мемлекетіміздің бір тұтастығына, еліміздің қауіпсіздігіне, біздің саясатымызға кереғар болмайтын болса, кедергі жасамайтын болса, бейбіт митингілер мысалға. Енді қазіргі кездері барлығымызға да белгілі жағдай ғой, қайсы бір елде болмасын, мынау билікті алу үшін мемлекеттік төңкеріс жасауда сыртқы күштердің де әсері бар. Жоқ емес. Қаржылық топтардың да әсері бар. Жоқ емес. Сондықтан біздің еліміздің, Қазақстанның билігі ғана емес, әрбір азаматы еліміздегі тыныштықты сақтауға, еліміздегі біртұтастықты сақтауға біз мүдделі болуымыз керек. Біздің заң әлсіз. Неге? Қарап отырсаңыз, біздің қазақта жат нәрсе бала зорлау көбейіп кетті бізде соңғы кезде. Қазақта мүлдем жоқ тұғын күтіп алып тесу деген. Иә, бұл батыстан келген нәрсе. Сол ашық айтып жатыр. Бұрын деген баланы зорлай ма, қызды болсын, ұлды болсын, сотталғанда шамалы жылға сотталады. Енді айтып жатыр Тоқаев, енді заң күшейтілді деп. Енді срогы көбейеді. Сосын қарап отырсаңыз, біздің қазақта жоқ нәрсе адам мысалы саудасы көбейіп кетті соңғы кезде. Осында көтерді адам саудасын, мысалы, оғанда заң күшейтілсін деп. Сосын бізде қарап отырсаңыздар, мысалы,
бізді қазақы жер сыр бойын өзінде қазір бала зорлап көйіп отыр. Көрсен, неге ондай, мысалы, оған кім кінәлі? Барат іске шығат пәлемі жылына келді. Енді бұдан келі, енді жолдардан келі, мен ойлаймын, заң күшейтеді ма деп, заң күшейтесін, енді бұлар шыма болса да тоқтатылады деп. Биыл, мысалы, Алтайда Қазақстан бойынша 800 қыз бала зорланыпты. Ол сұмдық қой, 800 деген сұмдық, әркімнің папасы бар, әкесі бар, мысалы, кім басқарып емесін. Енді олардың бәрі шамалы сөрген шығып кеткен. Олар іштеңе болған жоқ. Енді бұдан кейін олардың бәрін қатаң заң қалдырады да, сосын мысалы қарап отырсаңыздар, браконьерлер. Елбасы өзі айтып отыр, мысалы. Екі адам өлді. Иә. Мысалы қарап отырсаңыздар, президент мысалы айтқан сөзді мен бұрылып қалдым. Мысалы әшейін күнделікті сөз ғой, ал баш айтып отыр. Уже браконьер көрсе, баш айтқаннан кейін уже түсінікті болады уже. Қолға алынды деген сөз. Мысалы Қазақстанның әр мысалы қорын қараңыз, уже браконьер күшейіп кетті. Киіктен басқа да заңдар, мысалы қасқыр да деп отыр. Қасқыр деген санитар мысалы деген, қарап отырсаңыз. Енді осыдан кейін мен ойлаймын жаңа адам өліп жатыр мысалы білесіздер жаңа қызметкерлер енді заң күшейтілсе енді қолға алады деп бүгін осыған байланысты ақпарат шықты енді алдағы уақытта браконьерлерге дүние мүліктері тәркіленетін болады дүние мүліктері тәркіленеді және бұрын мерзімі аз көрсетілетін болса 40 күн қамауда тұратын болса енді оған кәдімгідей қылмысты іс болып табылады бұл нәрсе браконьерство деген нәрсе сосын енді әр жаңағы аңның түріне байланысты өзінің жаңа қызыл кітапқа кірген аң деген сияқты мерзімдері бар ғой солардың барлығы ұлғайтылатын болды жалпы бұл жолдаудың мен жалпы айтамыз ғой енді жолдау айтылады біз үйрендік қой 1997 жылы аузымызды ашып тыңдайтынбыз одан кейін көзімізді жұмып тыңдайтынбыз ол енді жолдауды көргеннен кейін біздің бизнесте жүргендер өзі бақыт алатын мына әсіресе біздің бизнесмендер жолдауды жақсы тыңдайтын өйткені сол жолдауда қай бағыттың дамитыны айтылады дағы олар сол бағытқа қарай өздерінің қаржысын салуға бейімделетін түгін кейіннен осы жолдаудың енді бір жылдары екі ретте жасалған кезі бар жолдаудың жылдың бас жағында бір рет сосын жағдайға байланысты аяғында тағы екінші рет бір жылы жолдау болмай да қалыпты осындай ситуацияларға байланысты сол енді қарап отырған кездері осы жолдауда айтылғаны бір бөлек сәкен айтпақшы түсіндірілгені бір бөлек астанадан үлкен көш шығады оған өзіміздің ауылдан қосылады сөйтіп аламан тасыр болып елге барып осы жолдауды насихаттап бітем дегенше жолдаудың мерзімі де аяқталып бітетін түгінде оның орындалуы кейбір кездері кейбір пункттер бойынша орындалмай қалатын бізге халыққа ең керегі әлеуметтік жәрдемақылардың зейнетақылардың жаңағы жұмысшылардың жалақыларының көбейген тұсы ғой осы жақтары орындалып жатса қалғанын іздей бермейтінбіз енді қазіргі жағдайда қарап отырған кезімізде жолдау оқылғаннан кейін артынша осы жолдаудың орындалу барысы туралы ақпараттар жарық көріп жатыр мәселен ұшақ билеттерін қалай арзандатуға болады теміржол билеттерін арзандату үшін не жасалып жатыр жаңа браконьерствоға байланысты мысалға қандай шаралар қолға алынады одан бөлек жаңа айттым Тоқаев өзінің осы жолдауды іске асыруға байланысты жалпы ұлттық бағдарламасын қабылдады қазір біздің жоспарымыз бар еліміздің жолдауды жүзеге асыру бойынша енді жаңа сіз өзіңіздің сөзіңізде айтып өттіңіз жолдауды әсіресе мына бизнесмендер қауымы жақсы тыңдайды деп енді биылғы жолдауда да осы бизнес өкілдері үшін жағымды бір жаңалық болды ол мынау шағын және микробизнес өкілдерін 3 жыл салықтан босатамыз деді енді бұл экономикалық тұрғыдан алғанда тиімді болуы мүмкін әсіресе кәсіпкерлерге жаңағы өзінің шаруасын дөңгелету үшін ал бірақ біздің экономикамыздың негізгі көзі салықтан түседі емес па бұл тұрғыдан алғанда біз неден ұтамыз неден ұтыламыз бұл жерде айтып кетейін көптеген дамыған елдерде шағын және орта бизнес мемлекеттік қазынаға салық арқылы 30% береді иә өкінішке орай біздің елде ондай көрсеткіш жоқ біріншіден бізде көлеңкелі экономика экономика бар одан кейін шағын және де орта бизнесте мынау налог тілімен айтқан кезде упрощенка деген бар төмендетіп көрсетеді демек қайтадан жасырылып жатыр осының салдарынан бұларға егер де алғашқында үш жылын дөңгелетіп кәсібін бастаған кездегі алғашқы үш жылында ақыры оның операционный расходы дейміз операциялық шығындары аз көлемде болатын онда біз салықтан мынау жеңілдік беру арқылы онда көп нәрсе жоғалтамыз ал егер де ол үш жылдан кейін аяғынан тұрып үлкен кәсіп болатын болса онда салығы соған сәйкес болып түседі деп сондай болжам болып тұр орта және шағын бизнесті бұрынғы жолдауларда да талай айтылған иә енді ол шынына келгенде біріншіден адамның өзі отбасын асырайды тағы қосымша бір екі адамды жұмысқа алатындай мүмкіндік болады сосын жаңағы айтқандай кемелбек айтқандай бюджетке қаржы түсіреді бұл салада әрине оны қолдаймыз жалпы осы қасым жомарт кемелін күтіп жүрдік па 30 жыл бойы жаңа волонтерді айтсақ та браконьерді айтсақ та билеттердің
қымбаттауын айтсақта, оған түппір осы басқа биліктің, бұған дейінгі биліктің әлі келмеді ма. Сондықтан бұл кісіде жаңағы айтылатын көп мәселелер бұған дейінгі істелген жұмыстардың қордаланып, шыққанына байланысты солардың жаңағы серпінің қарқын басу үшін, бұдан кейін жаңағы келесі қадамдарға өзі жасау үшін бұл кісі жақсы осындай мәселелерді көтерген. Енді осы кісінің айналасына шынына келгенде бүкіл қоғамдық жаңа кеңес құрылып жатыр. Оның айналасына барған адамдарында бұрын соңды ондай мәселелерді көтеретін адамдар емес, жаңағы айналасына жаңа аппаратына топтасқан Қырымбек Елеуұлы болсын, мысалы Бердібек Мәшбекұлы болатын болсын, жаңағы кім Ерлан Қарин деп жатырмыз, Бауыржан Омаров, сондай азаматтардың келуі бұл жақсы бір команда, әрі қарай соны жалғастырады деп ойлаймын. Сондықтан біз енді осы кісіге жаңа жер жөніндегі айтқаны, тіл жөніндегі айтқаны, басқа да қоғамға, халыққа керекті мәселелерді айтқаны қолдап, осы кісі арқылы шығуымыздың жолы. Біз енді басқаша саяси жолдармен енді баруымыз қиын. Реформа үшін жүргізілмеуі тиіс. Қасым Жомарт Тоқаевтың тұңғыш халыққа жолдауының түйіні осы болды. Президент халықтың өзін оң өзгерістерді бірігіп жасауға үндеді. Яғни, межеленген міндеттердің орындалуы мемлекеттік қызметкерге ғана байланысты емес, бізбен сізге де тікелей байланысты. Бұл ақиқат алаңы. Аман сау болыңыздар.